Өңірде дипломмен ауылға мемлекеттік бағдарламасы аясында 102 жас маман ауыл мектептерінде бала оқытып жатыр. Осылайша ауылға барып, мұғалім болып, балаларға дәріс оқуда. Сонда тұрақтап қалған жастардың қатары күн санап көбейіп келеді. Бұл бағдарлама елімізде 13 жылдан бері жұмыс жасап тұр. Мақсат ауылдағы маман тапшылығын жойып, жас мамандарға қолдау көрсету. Бағдарламаның шапағатын көріп отырғандардың бірі Өсер Ішбатыров. Жас маман Ақшұқыр лицейінде математика пәнінің мұғалімі болып жұмыс істейді. Ол былтыр дипломмен ауылға мемлекеттік бағдарламасы арқылы Ақшұқыр мектебіне орналасып үйлі болған. Шахмардан Есенов университетінің түлегі бала кезінен мектеп қабырғасында қызмет етуді армандаған. Бүгінде арманы орындалып, ауыл балаларына сан үйретіп, есеп қисаптың шығару жолдарын көрсетеді. Сосын өткен жылы дипломмен ауылға бағдарламасы бойынша 4 миллион ақшасын алдым. 4.375.500 теңге ғой. Басында сол үй жолда жүрдім. Семьяммен барлығымыз әке шешем. Сосын кешегі жылы дипломмен ауылға ақшаны алып, сосын үй сатып алдым. Қазір құдайға шүкір үйім бар. Өсер туралы әріптестері жақсы пікірде, онымен мақтанып құрмет тұтады. Ұжым арасында сыйлы ұстаздың оқушыларды білімнің биік шыңын бағындыруда. Өсер Ішбатыровтың шәкірттері бүгінде облыстық республикалық олимпиадаларда жүлделі орындарға ие болып жүр. Мәселен, жас маманның шәкірттерінің бірі республикалық байқауда жеңіске жетіп, грантқа ие болған. Керемет мұғалім болады деп мен үміттенемін, себебі оның ізденуі, еңбекқорлығы өте күшті. Ол тек жалғыз ғана математика емес, кез келген басқа пәннің барлығында түгел меңгеріп, соны қарап, ізденгіш те жалпы. Еңбекқор, ерінбейтін бала. Мен болашағынан үлкен үміт күтемін. Қазір мектепте ұбытға дайындайды, олимпиадаға дайындайды мектептегі барлық оқушыны. Балалар уже жоғарғы нелерден жетістіктерге жетіп жатыр. Президенттік олимпиадаға жіберді балаларды. Республикалық деңгейге дейін шыққан оқушылары бар. Тек қана оқушылар емес, қазір мұғалімдерге бізде ауданда бар математикалық прогрессия дейтін. Сонда кәдімгі ведущий мұғаліміміз. 2021-2022 оқу жылдарында мемлекеттік бағдарлама бойынша ауылға 102 жас маман жұмысқа орналасса, оның ішінде Жаңаөзен қаласында 4 маман, Бейнеуде 6, Қарағияда 36, Мұнайылда 4, Түпқарағанда 50 мұғалім еңбек етіп жатыр. 96 маманға бір ретті көтерме жәрдемақы, 50 мұғалімге тұрғын үй несиесі берілді. 2022-2023 оқу жылындағы дипломмен ауылға бағдарламасы бойынша құжат қабылдау аяқталды. Қазір байқау жүріп жатыр. Сағира Өтепқызы, Саламат Қайыпов, Дидар.